Облыстық драма театр ұжымында Бердібек Сапарбаевты еске алды. Көрермен назарына Орахан Бөкейдің қарғызы драмасы ұсынылды. Спектакльді әріптесім Нұртас Қайролдаевты тамашалап қайтты. Оралхан Бөкейдің «Қарқызы» драмасы алғаш рет өткен жылы көрерменге жол тартқан еді. Бұл қойылымды режиссер Дина Жұмабай арнайы шақыртумен сахналаған болатын. Араға бір жыл салып, қойылым шығыстағы ағайынға Бердібек Мәшіпбекұлын еске алу кешінде қайта сахналанды. Қойылымның басында айтулы тұлғаның еңбек жолы туралы бейне материалдар көрсетіліп, өңірге сіңірген еңбегі жайлы сөз етілді. Шығарманы жаңа айтып жатырмыз ғой, Бердібек Сапарбаевқа арнап жатырмыз деп. Енді жалпы біздің театрымыздың осы шығыстағы ірі мәдени ошақ ретінде қалыптасуына, оның ішінде жаңағы қазіргі көзқарақты көрерменімізді жинап, көзайым болып жатқанымыз, сонымен қатар көптеген фестивальдерге қатысып, жүлделі орында лауреат атанып жатқанымыз, жалпы негізі сол кісінің есімімен тікелей қатысты деп байланыстыра аламын. Өйткені жалпы осындай әдемі архитектуралық сұлулығымен көз тартатын ғимараттың жалпы құрылысының басталуына осы Бердібек Мәшіпбекұлы мұрындық болған болатын. Драмада қақаған қыста шөп шабуға кеткен үш жас жігіттің оқиғасы көрсетілген. Шытырман оқиғаға толы спектакльде театр әртісі Ертай Хасенов Опрай есімді кейіпкерді сомдаған. Адамның жақсылығы сыртындағы киімге байланысты емес дейді ғой. Жақсылығы жасаған әрекетінде дейді. Бұл енді қанша болғанмен өзім деген адам ғой. Айтқан сөзінде тұрады. Бір жағынан сондай мінезі өзіне ұнамаған адамдардың бәрін солай алыс жаққа жібереді. Қиын жұмыстарға салады жаңа. Менің өзім бұл кісіні қатал адам деп ойлаймын да. Сондай образда ойлаймын бұл кісіні. Қойылымға жиналғандардың қарасы қалың. Мен бұл шығарманы бұрын соңды оқығанмын. Және де өзім театрдан көзбе көз көрмекші болып келген болатынмын. Және де маған театрда ойнаған актерлардың ойнаған көріністері өте қатты ұнады. Екі шығармада жалпы өмірде көргенмен оқыған кезде екеуі бір-біріне ұқсастығы, айырмашылығы, барлығы сондай әсерлі болды десем де болады. Кеш соңында көрермендер театр әртістеріне ыстық ықыластарын білдірді. Нұртас Қайролдаев, Мақсат Нығметов, Алтай Ақпарат.